Бұларға сен қошқарды қалай қоясың? Живой қоямын. Живой қоямын. Өліп қалған қошқар қоймайды. Искусственный осеменение жасамаймыз деген ғой. Дұрыс. Деген. Егер депутаттың осындай болатынын білгенде, қырғыз ағайындар оны сатпас Бас еді. еді. Иә. Сол да, оны Сол. білмейсің ғой. Иә. 100 қой туады, 100 қойдың ішінде әкесіне тартатын, может быть, бес алтауы болуы мүмкін, может, 20% болуы мүмкін, оның бәрі емес. Өзім анау Каспийден не сатып алдық, инкубатор. Сөйтіп жұмыртқалар алып, сөйтіп өзіміз ашып шығарттық, қол өзіміз инкубатор үйде. Үйде А, 50, 50 процентін үш беріп жүз жатыр. жұмыртқа, 300 жұмыртқа айына семьяма жетеді. Тиын теңге құрайды дейсің ғой. Иә. Сонда сен мынаның бәрін сол екі айғырдан бастадың ғой? Иә. Ай, бә, саған Шөп піл бермеу қана. керек па? Шөбі.